сіздерді отан қорғаушылар күнімен және ұлы жеңістің 71 жылдығымен құттықтаймын. Ура! Ура! Мемлекеттік күзет қызметінің арнайы органына еліміздің әр өңірінен тек ең үздік жас жауынгерлерді қабылдайды. Жыл сайын мұнда мыңдаған сарбаз саптық және жауынгерлік дайындық бойынша оқыту курстарынан өтеді. Өйткені олардың отан алдындағы міндеті өзгелерден ерекше. Сарбаздар ел қауіпсіздігін қамтамасыз етіп, оның тыныштығын күзетуді, әрі мемлекеттік рәміздер мен маңызды стратегиялық нысандарды қырғидай қоруды өз борышы санайды. Отан қорғаушылар күні әрбір әскери қызметші үшін ең басты мереке. Дәстүр бойынша бұл күні басшылық өз қорытындысын шығарып, жауынгерлердің еңбегін бағалап, үздіктерін марапаттайды. Бүгін 10, 15 және 20 жыл үздік қызмет үшін төс белгілерін табыстадық. Оларды нағыз лайықты деген қызметкерлерімізге бердік. Бұған қоса әскери атақ беріп, мадақтау қағаздарымен әр түрлі сыйлықтар үлестірдік. Вячеслав Медведев сап түзеген сарбаз болудың қырсырын әбден жетік меңгерген әскери қызметкер. Батыр президенттік полкінде 20 жылдан астам еңбек етіп, қазір зейнетке шығуды жоспарлап жүр. Ол жас сарбаздарға үнемі отанды қорғау үшін жақсы физикалық және моральдық дайындық қана емес, ең бірінші отанға деген шексіз сүйіспеншілік қажет екенін айтып жүр. Әскери қызметкерлердің жұмысы оңай емес, әр түрлі жағдайлар болады. Таңғы 4-те тұрып жұмысымызға келіп, келесі күні сол уақытта қайтатын кездерімізде болады. Егер кімдегім әскери қызметкер болғысы келсе, оған шын ниетімен берілу керек. Ең бірінші айлықты емес, отанға қызмет қылуды ойлау қажет. Салтанатты маршты тамашалауға жоғарғы сынып оқушылары, балалар үйінің тәрбиеленушілері және әскери колледждің студенттері қатысты. Олар отан қорғаушылардың әрбір іс-қимылын қадағалап, патриоттық рухын оятты. Ал әскери қызметкерлердің басты мерекесі 7 мамырда 28 панфиловшылар саябағында өтеді. Отан қорғаушылардың дайындық деңгейін, қоян-қолтық ұрыс тәсілдерін және әскери техниканы тамашалауға барлық қала тұрғындары қатыса алады. Айдана Мейрамбайқызы, Қанат Кегізбаев, Алматы телеарнасы.